Саламатсыз ба, сіз NoFake жобасын көріп отырсыз. Арнамызға жазылыңыз, айтылған мәселе, талқыланған тақырыпқа қатысты ой қосыңыз. Сіздің пікіріңіз өте маңызды. Қазір әлеуметтік желіде, таксиде, таныс туыстың ортасында Конституцияның жаңа жобасы, оның ішінде белгілі бір баптар ғана қызу талқыланып жатыр. Бұл орынды да, өйткені ата заңға енгізілген өзгерістермен танысыңыз деп құжаттың жобасын жариялады. Ал біз Конституцияның барлық бабын жіті оқып шықтық па? Әлде бір-бірімізден естігенді немесе интернеттен көріп қалған түрлі жазбаларға сүйеніп, шала білініп жүрген жоқпыз ба? Мәселен, шетелдіктерге жер сатылады, медициналық көмек ақылы болады, Қазақстан халықаралық шарттарды енді мойындамайды, сөз бостандығы қазақ тіліне қауіп төніп тұр деген сияқты пікірлер айтылып, ақпарат тарап жатыр. Әлеуметтік желіде жазылғанның барлығы рас па? Соны анықтауға тырыстық. Елімізде болып жатқан өзгеріс жаңалыққа қатысты пікір білдіріп, ой қосу, ұсыныс айту бұл әрқайсымыздың азаматтық міндетіміз. Жалпы заң жобалары, мемлекеттік шешімдерді қоғамдық талқылауға шығарғандағы мақсат та сол, елмен санасу. Бірақ біздің қоғамда әсіресе әлеуметтік желі арқылы билікті, мемлекеттік қызметкерлерді жау көру, олардың кез келген әрекетін теріс бұрмалау әдетке айналған. Топтық, қоғамдық сенім қалыптасқан және ол сыни ойлай алмайтын адамдарды тез әрі оңай орап алады. Сізде белгілі бір идея бар дейге, оны қолдайтын дәлелді ғана емес, оған қарсы уәжді де іздеу керек. Ой сонда ғана сапалы және сыни сипатта болады дейді біздің редакциямызға сұхбат берген америкалық ғалым. Бізге саяси немесе діни сенім көбіне басқа адамдардан беріледі. Бұған тәрбие, мәдениет орта ықпал етеді. Адам бейімделгіш, адамға басқа адамдардың әсері зор. Бала кезде еліктейміз. Екінші фактор тіл. Біз бір-бірімізге сөз арқылы да әсер етеміз. Мысалы, үндістандықтар сол қолмен тамақтанады. Бәлкім балаларға мұны ешкім түсіндірмеген шығар. Олар тек бақылау арқылы меңгеру мүмкін. Сенім де дәл осылай қалыптасады. Ал сыни ойлай алмасақ, интернет ұсынған ақпаратты сол күйде жұта саламыз. Мұның соңы жалған ақпарат фейкке ұласады. Салдарынан шатасатын, босқа даурығатын да өзіміз. Конституцияның жаңа жобасын талқылауға қатысты да осы үрдіс қайталанып отыр. Ішкі істер министрлігі жалған ақпарат таратқандар жауапқа тартылды және тартылады да деп ескертті. Одан кейін премьер-министрдің орынбасары, мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева да арандатушылардың белсенді бола бастағанын, бұқаралық ақпарат құралдары мен танымал парақшаларға техникалық шабуыл жасалған, елде митинг, жаппай наразылық акциялары өтеді деген жалған хабарламалар таратылған. Конституцияның жекелеген баптарын әдейі бұрмалап түсіндіріп және олар танымал тұлғалардың атын жамылып та әрекет етіп жатқанын мәлімдеді. Арандатушылар қоғамның жанды жерін жақсы білет. Мысалы, Марат Абдурахманов деген азамат әлеуметтік желіде Конституцияның жаңа жобасында шетелдіктерге жер сатылмайды деген тыйым жойылды. Құрылтай мен президент жерді сату мүмкін деп пост жазды. Бұдан кейін әрине қалай тыныш отырамыз. Оның үстіне 8-ші бапты мұқият оқып түсінбеген болсақ. Осы баптың 3-ші тармағында жер және оның қойнауы, су көздері, өсімдіктер мен жануарлар дүниесі, басқа да табиғи ресурстар халыққа тиесілі. Халықтың атынан меншік құқығын мемлекет жүзеге асырады. Жер заңда белгіленген негіздерде, шарттар мен шектерде, жеке меншікте де болуы мүмкін деп жазылған. Сондықтан жер сатылады деген нағыз фейк, бұл арсыз, өтірік, әдейі және саналы түрде таратылып жатқан дезинформация дейді депутат Бақытжан Базарбек. Жерге қатысты мәселелерге тікелей араласып, ауыл шаруашылығы учаскелерін мемлекетке қайтаруға атсалысып жүрген заңгердің жер шетелдіктерге сатылайын деп жатқанын байқамай қалуы мүмкін емес деп ойлаймын. Конституцияның қолданыстағы 6-шы бабы еш өзгеріссіз жаңа Конституция жобасындағы 8-ші баптың негізін алынған. Жерді сату туралы әңгіме не құқықтық сауатсыздықтың көрінісі, не әдейі жасалған манипуляция. Дезинформация авторлары жер кодексінің 24-ші бабын ескермей отыр. Дәл осы бапта шетел азаматтарына және халықаралық ұйымдарға жер учаскелерін беруге қатаң тыйым салынғаны нақты көрсетілген. Конституция жобасы бұл тыйымды алып тастамайды, ол өз күшінде қала береді.
Сонымен жер ешкімге сатылмайды. Конституцияның жаңа жобасында мұндай өзгеріс жоқ. Айтпақшы, Алматы соты жерге қатысты жалған ақпарат таратқан азаматқа 20 айлық есептік көрсеткіш, яғни 86.500 теңге айыппұл салды. Америкалық профессордың пікіріне оралайын, Джонатан Берн рационалды және сыни ойлау жөніндегі заманауи ғылымның негізін қалаушылардың бірі. Ол кез келген мәселені теңгерімді саясат арқылы шешуге шақырады. Адам жаңа шешім қабылдаған соң пайда болатын жаңа проблемаларды ойлау қажет дейді. Мысалы, ақшта саясаткерлер бір идеяның төңірегінде әрекет етеді. Оларды ақшқа тиімді ме деген сұрақ қана мазалайды. Ал біздің экономикамызбен тікелей байланысты басқа елдер үшін не тиімді екені мүлде ескерілмейді. Мұндай бір жақты ойлау көбіне қателіктерге алып келеді. Және бәлкім бұл тек ақыл ойдың қателігі емес, сонымен қатар эмпатияның жетіспеуі, қабылданған шешімнің тағы кімдерге әсер ететінін көре алмау. 9 бап 1 тармақ. Қазақстан Республикасының мемлекеттік тілі қазақ тілі. 2 тармақ. Мемлекеттік ұйымдар және жергілікті өзін өзі басқару органдарда орыс тілі ресми түрде қазақ тілімен тең қолданылады деп жазылған. Неге? Өздеріңізге белгілі, қазір халықаралық жағдай өте күрделі. Қазақстанның геосаяси жағдайы өте күрделі. Сондықтан бізге осы болашақта біздің барлығымыздың балаларымызға тәуелсіз мемлекетті қалдырып кету үшін біз кейбір компромистерге баруымыз керек. Бірақ Конституцияда қазақ тілі мемлекеттік тіл деп тайға таңба басқандай жазылған. 9 бапта қоғамда қызу талқыланып жатыр. Жаңа америкалық ғалым шешім қабылдағанда бізге тиімді тұстарын ғана емес, оның өзгелерге де әсерін, салдарынан пайда болатын проблемаларды ескеруіміз қажет деп айтты. Тілге келгенде мәселенің осы жағы ескерілген сияқты. 32 баптың 2 тармағы. Қазақстан Республикасының азаматтары ақы төлемей, заңда белгіленген тәртіппен медициналық көмек алуға құқылы. Осылай жазылған. Интернеттегі посттарға қарасаңыз, мұны жұрт былай деп түсініп отыр. Енді тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі болмайды. Жалпы заңды заңгер бөлік, қарапайым адам өз алдына бөлек қабылдайды ғой. Сондықтан әлеуметтік маңызды мәселеге қатысты сұрақтарды тәптіш деп түсіндірген дұрыс. Тегін медициналық көмек, тегін орта білім, тегін заңды көмек дегеніміз, ол тегін деген нәрсе емес. Оған бәріне бюджеттен ақша шығарамыз. Конституцияда ең алдымен өтірік болмау керек қой. Сондықтан жай сөз үшін жазылған сөзді қайталаудың қажеті жоқ. Тиісті дәрілер мен тиісті дәрігерлік көмектің саны бар. Заңмен айқындалған, министрдің бұйрығымен айқындалған. Оның барлығы толыққанды сақталады. Жұмыссыз бол, зейнеткер бол, бала бол, белгілі бір мөлшерге дейін тегін көмек көрсетіледі. Ол адам үшін тегін, бірақ мемлекет үшін шығын. Өйткені ол бюджетте көрсетілген. Сондықтан шығынды нәрсені тегін деп айтудың өзі логикаға, қисынға жатпайды. Одан ешкім қорықпасын, дүрлікпесін. Мемлекеттің барлық әлеуметтік міндеттемелері толыққанды сақталады. 30 бапқа да тоқталмауға болмайды. 4 тармақ. Кәмелетке толған еңбекке қабілетті балалар еңбекке жарамсыз ата-анасына қамқорлық жасауға міндетті. Әлеуметтік желідегі жұрт мұны былай түсініпті. Қартайған ата-анасына қарамай тастап кеткендер қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Егер дәл солай болса, елімізде қарттар үйі жаппай жабылатын шығар. Егер Конституцияда бір бап болатын болса, міне, қартайған ата-анасына қарау, жаңа басқа деп қарастырылатын болса, онда ол өмірде мына өндіріске бір техника келген сияқты қылмыстық кодекске бап енгізіледі. Мысалы үшін, мен әке-шешемді апарып тастаймын, қарамайым, жағдай жасамайым, одан мүгедек болып қалады, ауру болып қалады, вот сол кезде мені жауапкершілікке тарту керек. Бұл да айтылып жатқан мәселе. Бірақ оның механизмінің бәрі Конституцияда көрсетілмейді ғой. Еш нәрсе. Тек қана ол жерде қысқа контексттер ғана. Ол бекісін әуелі Конституция. Содан кейін барып ол екінші мәселе. Қалай жасалынады механизмі? Ол екінші мәселе. Оны қазір мен де айтамайым, оны министр юстиция да айтамайды, оны генеральный прокурор да айтамайды. Конституция мемлекеттегі ең негізгі құжат. Бірақ
Ата заңда жазылған баптарды толық түсіну үшін арнайы ережелер мен қосымша заңдар қабылданатыны анық. Яғни жаңа конституция қабылданғаннан кейін де оны іске қосу үшін нақты механизмдері болады. Конституциямызда бұрын адвокатура деген бап жоқ. Прокуратура бар, сот бар, ішкі істер бар. Ал адамның құқын қорғайтын орган, қандай орган бар? Ол адвокатура. Конституциялық дәрежеде жоқ. Конституциялық дәрежеде болмағаннан кейін, анау тергеуші де, прокурор да, сот та жауап бермейді. Ертең олардың өзін жауапқа тарту керек қой. Неге сен негізсіз 3 күн тұтқын қалдың мынау адамды деп сұрау үшін Конституцияда бап болу керек. Конституция жобасындағы 5-ші бапта ерекше назарға түсті. 3-ші тармағында Қазақстан Республикасының аумағында халықаралық шарттарды қолдану тәртібі заңдарда айқындалған деп жазылған. Ал қолданыстағы Конституцияның 4-ші бабы 3-ші тармағында республика бекіткен халықаралық шарттардың республика заңдарынан басымдығы болады деп көрсетілген. Халықаралық кейбір ірі ұйымдар, сонымен бірге ірі мемлекеттер осы халықаралық конвенциялар арқылы әрбір тәуелсіз мемлекетке өзінің белгілі бір саяси, экономикалық мүдделерін жүктеп отырған. Негізінде, егерде бұл конвенция және конституцияның бұрынғы бабына келетін болсақ, ол Қазақстанның тәуелсіздігіне дискриминация жасайды. Қазақстанның ішінде осы Қазақстанның заңдары мен Қазақстанның конституциясы бірінші орында тұру керек. Сондықтан бұл бап керісінше Қазақстанның тәуелсіздігін нығайтатын тетік болып табылады. Егер халықаралық келісімнің бабы жергілікті заңнамамен қайшы келетін болса, онда халықаралық келісімнің ұпайы арттық деген принцип болды. Қазір ол принципті жоққа шығарып отырмыз. Халықаралық көптеген келісімдер күшінде қалады, бірақ болашақта қабылданатын кезде біз оны саралаймыз. Бұл бізге келе ме, біздің экономикалық жағдайды ескере ме, біздің мүддені ескере ме, немесе бір келісім бар, оның кейбір азаматтарымыз наразылық танытып жатады, бизнес наразылық танытып жатады, біздің мүддемізге сай емес екен. Онда бұл келісімден шығамыз дейтіндей мүмкіндік береді. Мысалы үшін келісім келді, 10 бап дейік, 2-еуі бізге қажет, 8 бабы бізге қажет емес. Сонда мәжіліс оны қосылғанда мынадай принцип айтылады. Болашақ парламент 2 бабына қосыламыз, қалғанның күші жоқ дейміз. Соны айту үшін де осындай норма қажет. Бір анығы біздің заңдар халықаралық шарттарға және стандарттарға сәйкес қабылданады және халықаралық құқық қағидаттары мен нормаларын құрметтейді. Сондықтан шетелдік инвесторлардың құқығы шектелмейді, бұзылмайды, бірақ олар осы елдің заңдарына қарай әрекет етуі тиіс, егер осы бап қабылданса. Мен журналист ретінде 23-ші бапты түсінуге тырыстым. Өйткені әріптестерім 4-ші тармаққа алаңдап отыр. Сөз еркіндігі және ақпарат тарату басқа адамдардың ар-намысы мен қадір-қасиетіне, азаматтардың денсаулығы мен қоғамның адамгершілік болмысына нұсқан келтірмеуге, қоғамдық тәртіпті бұзбауға тиіс. Ал 5-ші тармақта цензураға тыйым салынады деп жазылған. Әрине, біз таратқан ақпараттың барлығы бірдей адамға ұнай бермеуі мүмкін. Сыни материалдар болса, ар-намысыма тиді деп кез келген шенеунік мысалы шағымдан алады. Бірақ Конституцияны жазған жұмыс тобының мүшелері, депутаттар, объективті ақпарат таратқан журналистердің жұмысына еш кедергі болмайды. Бұл әлеуметтік желіде жаға жыртысып, лауазымды тұлғаларды тіпті бір-бірін балағаттап жатқандарға арналған деп сендірді. Жалған ақпарат таратып елді шатастыратындарға да қатысты. Мысалы, Конституцияның жаңа жобасын талқылау барысында да бұрмаланған мәліметтер көп, қоғамға аса әсер ететін әлеуметтік мәселелерге қатысты баптарды іріктеп алып, жалған ақпарат таратып жатыр. Менің ойымша, бұл түсінбестіктен емес. Жаңа конституцияға қарсы топтар бар. Солар жоқтан бар жасап, ілік іздеп, осындай нәрселерді интернетке салып, жаңа конституциялық жұмысты, конституциялық кеңестің жұмысын жоққа шығарғысы келеді. Сол себептен туындап жатыр. Жалпы Конституцияны өзгерту деген мәселе қайдан шықты?
Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың бір палаталы парламент құру бастамасынан кейін, яғни былтыр жұмыс тобы құрылып, азаматтардан түскен 2000-нан астам ұсыныс қаралды. Биыл конституциялық комиссия құрылып, құрамына 130 адам кірді. Сонымен жаңа біз айтып өткен жұрт түсінбей жатқан баптардан бөлек негізгі жаңалықтар мыналар. 145 депутаттан тұратын бір палаталы парламент құрылады, пропорционалды сайлау жүйесі қолданылады, Қазақстан халық кеңесі құрылады, вице-президент болады, жаңа конституция бойынша жалпы ұлттық референдумда соңғы шешімді азаматтар қабылдайды. Жалпы мәтіннің 84% өзгерген. Конституциялық комиссия жұмысын әрі қарай жалғастырады. Азаматтар өздерінің ұсыныстарын өтініш және егов порталдары арқылы жолдай алады. Менің айтайын дегенім осы. Ақпаратты ойланып қабылдаңыз. Жүздескенше.